Урталық саябаққа жиналған жастар «No экстремизм, No терроризм» акциясын ұйымдастырыпты. Жалпы тәуелсіз Қазақстанның зайырлы ұрпақтары мұндай індетке түбегейлі қарсы. Шараны ұйымдастыруға мұрындық болған Дін істері басқармасының мамандары өскелең ұрпақтың діни экстремизмнің кез келген көрінісіне мүлдем төзбеушілігін қалыптастыруды мақсат етіп отырмыз дейді. Шараға жиналғандар ән шырқап би билеп, көтеріңкі көңіл күйге бөленді. Осы арқылы олар барлық әлемнің бейбітшілікте өмір сүруі бақыт сыйлайтынын жеткізгілері келді. Бүгінгі таңда жастар осы терроризмге, экстремизмге осал мақсатты топ болып қарастырылғандықтан жастар арасында бүгінгі таңда осындай іс-шараны өткізіп отырмыз. Бұл іс-шараның басты мақсаты осы жастардың арасында терроризм, экстремизм және радикалды идеологияға мүлдем төзбеушілікті қалыптастыру. Осы аталмыш акция облысымыздың барлық аудан қалаларында әрі қарай жалғасын табады. Акцияға қаламыздағы жоғары оқу орындарының студенттері, оқушылар мен әскерилер жалпы 600-ге тарта белсенді жас атсалысты. Оларға Дін істері басқармасының өкілдері ақыл кеңестері мен құнды мағлұматтарын айтып, Қазақстан Барысы 2018 турнирінің жеңімпазы Ержан Шынкеев сынды танымал тұлғалар сөз сөйлеп, түзу жолдың маңызы жайында кеңестерін берді. Жалпы жиналған жастар өздерінің барлық әрекеттері мен терроризм, экстремизм сынды ғасыр індетіне қарсы екендіктерін білдірді. Қазіргі таңдағы ең өзекті мәселелердің бірі ол терроризм және терроризмнен туындайтын экстремизм болып есептеледі. Қазір Қарағанды қаласында ұйымдастырылып отырған осы іс-шара жастардың көбін белсенді атсалысуға шақырып отыр. Және жастардың осылай белсенді атсалысуы нені дәлелдейді? Қазіргі таңдағы жастардың бұған қарсы екендігін. Жалпы адамзатқа қауіп төндіретін экстремизм мен терроризмді барша жұрт болып бірігіп қана жеңуге болады. Сол себепті жастар барша әлемді осы бір қасіретпен бірге күресуге шақырады. Дін істері басқармасының басшылары аталмыш шара облысымыздың барлық аймақтарында өткізілетінін жеткізді. Аян Алматылы, Рустам Бараев, Жаслан Танкишев, 5-ші арна.